бұрын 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 уақта отырғанда ханлар тақта тақта көпір шымбай жақта бір мерген болған екен өз өзінен қиялданып берзеңкі мылтық қолға алып керек затын арқаланып тоғай бетке барған екен қару күші бойға тарап күн ұзаққа етіп талап шөпті шарды темтіп, қарап тынбай талап қылған екен hmm. hmm? шаңқай түстің шамасында Гүні жаптың жағасында ақбасылықтың арасында бір сұрық қоян жатқан екен бұны мерген анық көрді атайын деп көңіл бөлді бір екі адым жақым келді қиял ойлап тұрған екен бұны әзір алсам атып бір адамға берсем сатып пұлын алсам сыңғырлатып бір қуансам деген екен пұларына тауып алсам ғұрық бастырып іззет қылсам жүжелетсем деген екен пұл жинасам тауық сатып салда қылсам бір ұқшатып қалтам толы пұлға батып құдлы болсаң деген екен жалғыз ешкі алсам сатып ол ешкіні ылақлатып жармамызға қатып қатып әзілік етсем деген екен ешкі айдап базар барып қымбатырақ нырық шығарып бір құлынды сатып алып жетелесем деген екен сейіс қылып көкке бақсам текей немет жабу жапсам ат мойнына тұмар тақсам жүрмелетсем деген екен бес жасында саулық салып күнде күнде тойға барып қашып жүрсем ұлат алып қи қиласам деген екен даусынан қоян қашып кетті неше неше далғам асып мерген қалды басын қасып дым пәт құмар қалған екен жеті ойлап бір кеспеген өзі пайдасын білмес деген құры қиял елес деген нақыл болып қалған екен